Ал 26 сәуірде Аманат партиясының кезектен тыс 23-ші съезі өтеді. Бүгін осындай шешім қабылданды. Жиын онлайн форматта өтеді, оған барлық өңірлерден делегаттар қатысады деп күтілуде. Өңір демекші, бүгін парламент мәжілісіндегі Аманат партиясы фракциясының мүшелері аймақтарда болып, бұған дейін халықпен өткен кездесулердің қорытындысын шығарды. Депутаттар 700-ден астам елді мекенде болып қайтыпты. 40 мың тұрғынмен кездескен. Олардың 2,5-нің өтініші қаралыпты. 321 сұрақ бірден оң шешімін тапқан. Жиі көтерілгені әлеуметтік мәселелер. Атап айтар болсақ, денсаулық сақтау, білім беру, ауыз су мен жол. Сондай-ақ халық ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлікті қолдау жайында жіті көңіл бөлуді сұраған. Келіп түскен сұрақтарды, бірінші тез арада шешілген сұрақтар, жергілікті атқарушы билік органдарымен шешкен сұрақтарымыз. Екінші, орта мерзімде заңнаманың аясында шешілетін сұрақтар, қазіргі таңдағы мәжілістің қаралуындағы заңнаманың аясында біраз сұрақтарды шешу үшін дейміз. Үшінші, ұзақ мерзімді министрліктер өздерінің күн тәртібіне қойып, өңірлерді аралаған кезде нақты шешетін мәселелер.